Ассаламу алейкум ағайын. Автодром деген приложение туралы видео жазып отқан себебі сіздерге осы білу үшін қалай қолдануымыз керек. Мына жерде қаланы көріп тұрсыздар, қаланы ауыстыруға болады. Қазір Алматыны таңдайын. Енді рульді таңдаймыз мына жерде. И және поехали деген кнопканы басамыз. Қол мына жерде тормозымен қауіпсіздік белгісі тұр. Соны қауіпсіздік белдігін тағамыз. Қол тормозын жібереміз. Сол жақ поворот жағамыз да орнынан қозғаламыз. Машинаның арт жағы мына сызықты өтіп кеткеннен кейін бірден поворотты өшіріп тастаймыз. Өшіреміз. Енді алдымызда стоп сызық тұр, соған жақындағанда тоқтаймыз. 3 секунд тұрғаннан кейін қайтадан қозғалысты жалғастырамыз. Ар жақта тағы да бізде стоп сызығы тұр. Ол жерге жете бергенде, сәл жете бергенде тоқтаймыз. 1 метр алыс тоқтауға болмайды. 3 секунд тоқтағаннан кейін тез газды басып кетіп қаламыз. Арт жаққа жүріп кетуге болмайды. Алдымызда бұрылыс көріп тұрмыз, сондықтан сол жақ поворот жағамыз. Қатты кетіп бара жатса тормозды тоқтатып алуға болады машинаны. Абайлап барып рульді бұрамыз. Әрине мына жерде кішкене рульді бұру қиындау, өйткені бұл телефон, реальный машина емес. Поворот енді өшіп қалды, тағы да поворот жағамыз, өйткені тағы да солға бұрыл деп тұр ана жерде. Сол жақ поворот жағайық. Сәл-сәл кішкене газ бассақ машина жүреді. Бұл жерде ана сызықтарды бас кетпеу керек. Алдыңғы, арт жақ, дөңгелекпен сызықтарды баспау керек. Ең қиыны көбінесе курсанттарға осы жерде болады. 90 градус бұрылыстарда біздің машинаның мына жартысын өткізіп барып бұрылу керек. Рульді бұра бастаймыз. Бірақ бір оборот бұрсақ жеткілікті. Енді көріңіз бе? Почти бір оборот бұрылып жатыр. Осы жерде арт жақ дөңгелегі ойлаймыз деп алдыңғы дөңгелекті ұмытып кетпеу керек. Көрдіңіздер, әнекей басып кетті. 20 айыппұл беріп жатыр. Мына бұрылысты да дәл сондай қате жібермеуіміз керек. Қатты ақсығудың керегі жоқ, және де ақырын жүріп алуға болмайды, өйткені бізге берілген уақыт бар. Көріп тұрмыз, уақытымыз кетіп жатыр, сондықтан біз жылдам өтіп кетуге тырысуымыз керек. Ал енді түзу жолда кішкене газ басақ болады. Но енді машина болмағаннан кейін кішкене қиындау рульді ұстау. Оңға стрелка тұр, көріп тұрмыз. Жақындап қалған кезде поворот жағамыз. Так. Бұрылған кезде ол жерде қарап тұрсақ светофор бар екен. Светофорымыз қызыл жанып тұр. Сондықтан стоп сызыққа жетпей тоқтаймыз. Реттелген жол қиылысы дейді. Енді жасыл жанғанның орнынан қозғаламыз. Алыстан көріп тұрмыз стрелка жанып тұрғанын. Оңға жағамыз поворот. Поворотты өшірмей ақ қоямыз, өйткені бір жерден осы жерден тағы да оңға қарай шұғыл бұрылыс. И алдымызда бізде змейка деген бар, сол змейканы басып өтеміз қазір. Бұл жерде де алдыңғы арт жақ дөңгелекті байқау керек, бас кетпеу керек. Руль ұстау қиындау болып жатыр мына жерде. Сәл-сәл газ басамыз. Әйтпесе машинамыз тоқтап қалып жатыр. Так, бұл жерде стрелканы көріп тұрмыз, оңға бұрыл дейді, яғни біз оңға қарай қазір поворот жағамыз керек. Негізі поворотты бұрылып барып жаққаныңыз дұрыс, өйткені қазір біз поворот жақтық қараңыз, оңға қарай рульді бұрамыз. Енді жерген кезде рульді кері қайтсақ, поворот өшіп қалады. Еще мына жерде көріп тұрсыз, арт жақ дөңгелек басып кетті дейді. Және поворотты жаққан жоқсыз деп айтып тұр, көрдіңіз ба? Вот. Енді мына жерден тура жүреміз. Стоп сызыққа көріп тұрмыз, жасыл жанып тұр, бірақ қана қызыл светофор қызыл жанайын деп жатыр, сондықтан стоп сызыққа тоқтаймыз. Ерте тоқтап қойға болмайды, көрдіңіз ба? Ерте тоқтап қойсаңыз 5 балл береді. Қазір жасыл жанғанда стрелка тура деп тұр, яғни тура кетуіміз керек. Алғашқы парковкаға бара жатырмыз. Бұл жерде екі парковка бар. Біреуі перпендикулярды. Осы жерден оң жақ поворот жағамыз.
Абайлап кіреміз поворотқа. Тура жүріп барып тоқтаймыз алдыдағы сықты бас кетпей. Сәл сол қалып барып оңға ұрылға бұрыса болады әрине. Сөйтіп те тоқтау болады. Көрсе мына жерде енді басып кеттің деп тұр, қайтеміз басқан жоқпыз енді компьютер ғой. Енді қараңыз біз оң жаққа слишком жақын тұрмыз. Қыз арт жаққа жүргенде алдыңғы дөңгелек басып кетеді. Қыз аварикін қосамыз, артқы скоростты қосамыз. Қыз қараңыз көрдіңіз ба? Алдыңғы дөңгелек басып кетті. Сондықтан солға кішкене жақынырақ келу керек еді. Машина түсіп болған кезде рульді орнына қоямыз да ары қарай жүрісті жалғастыра береміз. Арт жаққа жүрген кезде сызыққа жақындағанда зачтено деп сөйлейді. Сол кезде тоқтаймыз. Енді оң жақ поворот жағамызда аварияны өшіреміз, алдыңғы скоростты қосамыз, оңға поворот жағамызда ақырындап шыға бастаймыз. Бұл жерде тағы басып кетті, көрдіңіз ба? Енді 100 балдан асып кеткеннен кейін, яғни біз тапсырған жоқпыз бұл емтиханда. Бірақ енді ештеңе жоқ, бұл не ғой, жаттығу болғаннан кейін жүре беруге болады. Финишке дейін осылай жүре бересіз, көрдіңіз ба? Поворот жақпадың деп жағып жатыр. Сондықтан осы программамен біраз дайындық жасаңыздар, әбден жаңағы үйренгенше маршрутты жаттап алғаныңыз өзіңізге жақсы. Ал енді осымен осы видеоны тоқтатайын. Жақсылықта көрісе берейік. Аман есен сау болып тұрыңыздар. Қош сау болыңыздар.